Сәлем! Сіздермен бірге мен, Шұғыла, және де бұл 07 «Біз бастаймыз» айдары. Бүгінгі біздің қонағымыз Сагидуллин Рауан. Рауан, өзің туралы айтып кетсең. Мен үстел теннис спортшысымын. Бұл спорт түрімен айналысып жүргеніме 4 жыл болды. Жақсы, Рауан. Сен бұл үстел теннисі спортына қалай келдің? Бала кезден бастап қызығушылық ашыла бастады. Үстел теннисі сен үшін өміріңде қандай рөл атқарады? Мен үшін үстел теннисі басты мақсатым және өмірімдегі ең басты рөл атқарады. Керемет! Сен үстел теннисінен қандай жетістіктерге жеттің? Қалалық жарыстардың жеңімпазы және облыстық жарыстардың жүлдегері атандым. Қазіргі таңда сенің арманың қандай? Қазіргі таңда менің арманым — ол республикалық жарыстардың жеңімпазы атану. Керемет! Рауан, сен өзіңнің жаттықтырушың туралы айтып кетсең. Менің жаттықтырушымның аты жөні Набиев Асылбек. Осы 4 жыл 4 жыл аясында мені барлық техникаларға үйретіп, көптеген жетістіктерге жетеледі. Осы спорт түрінің пайдасы туралы айтып кетсең. Бұл спорт түрі төзімділікке, шыдамдылыққа және де рефлекс, яғни жылдамдықты арттыруға көмектеседі. Тамаша! Осымен біздің айдарымыз аяқталды. Сіздермен болған Рауан және де Шұғыла. Әлеуметтік желідегі каналымызға тіркеліп, лүпіл басып, қоңырауды басуға ұмытпаңыздар. Қош, сау болыңыздар!